Мұнда не болып жатыр өзі? Балалар біздің отбасымыз жайлы білгісі. Ол өзінің ғажайып қабілеті жайлы айтайын деп жатқан. О, Мирабельдің қабілеті жоқ. Сенің қабілетің жоқ па? Мирабель, қабылда. Саған ерекше сыйлық берем, себебі сен қабілеті жоқ жалғыз мадригальсың. Мен мұны ерекше емес, өте ерекше деймін. Себебі сенің қабілетің жоқ. Рахмет. О, інің Антонияға сәттілік. Соңғы қабілет алу рәсімі масқара боп еді. Саған қабілет берілмей қалған әлгі сәтсіз күнді айтам. Сенің орныңда болсам, шыдай алмас ем. Қойш, кішкентай досым, мен ондайға ренжімеймін. Себебі қабілетім болсын, болмасын, отбасымның басқа мүшелері сияқты, мен де ерекшемін. Кім күлгін түс сұрады? Арбаны қайда қоюым керек? Мүмкін сенің қабілетің шындықты мойындамау шығар.